Қайырлы күн, мен Рамазанова Шынар Жазигеровна, Алматы мемлекеттік жаңа технологиялар колледжінің информатика пәнінің оқытушысымын. Еңбек өтілімім 3 жыл. Бүгінгі тақырыбымыз компьютерлік графика, графикалық редакторлардың түрлері. Сабақтың мақсаты: графикалық деректердің негізгі көрінісімен және қолданылу бағыттарымен танысу, графикалық ақпараттың бейнеленуі бойынша түрлерін ажыратуды үйрену, графикалық редактордың түрлерімен және олардың мүмкіндіктерімен танысу. Графика дегеніміз бұл сызба құралдарының көмегімен жасалған сурет. Ал графикалық редактор дегеніміз графикалық бейнелерді құруға немесе өзгертуге арналған программа. Компьютерлік графика деп компьютер көмегімен құрылған кескіндерді айтамыз. Компьютерлік графика әртүрлі кескіндерді компьютердің көмегімен алуды қарастыратын информатиканың маңызды саласы. Қазіргі компьютерлік графика қолданылу бағытына қарай бөлінеді: ғылыми графика, іскерлік графика, конструкторлық графика, веб-графика және көркемдік графика. Ғылыми графика ғылыми және инженерлік қызметте, зерттеулер мен сынаулар жүргізгенде қолданылатын графика саласы. Мысал ретінде медициналық қызметтегі кардиограмма түсірілімін алсақ болады. Келесі бағыттың бірі іскерлік графика. Бұл жоспар көрсеткішін, есеп беру құжаттарын, әртүрлі иллюстрациялық материалдар, графиктер мен диаграммалар түрінде көрсету. Келесі бағыт конструкторлық графика. Инженер-конструкторлардың, архитекторлардың, жаңа техниканы ойлап шығарушы өнертапқыштардың жұмысында қолданылады. Кескіндердің құрылу әдістеріне байланысты компьютерлік графика екі өлшемді және үш өлшемді деп бөлінеді. Екі өлшемді графиканың үш түрін ажыратамыз. Олар растрлық графика, векторлық графика, фракталды графика. Растрлық кескін дегеніміз түрлі түсті нүктелердің, яғни пиксельдердің жиынтығы. Өңдеу редакторлары Adobe Photoshop, Corel Photo Paint және тағы басқалар. Adobe Photoshop графикалық редакторына шолу жасайтын болсақ, келесі екі өлшемді графикамыздың тағы бір түрі векторлық графика. Ол сызықтар, шеңберлер және тағы да басқа фигуралардың көмегімен кескінді өрнектеу. Векторлық кескіндер Corel Draw, Adobe Illustrator секілді редакторларда жасалады. Corel Draw редакторына шолу жасайтын болсақ, келесі видеоға назар аударайық.
Көрсетілген видеороликтерден Adobe Photoshop және Corel Draw редакторларының мүмкіндіктерінің көп екеніне көзіміз жетті. Келесі графика түрі фракталды графика. Фракталды кескіндер математикалық теңдеулерден құрылады. Табиғаттағы фрактал мысалы ретінде қар қылауын, ағаштар және жапырақтарының, адамның қан жүру жүйесін жатқызуға болады. Келесі кезекте үш өлшемді графика. Көлемді объектілерді бейнелеуге арналған құралдар мен тәсілдер жиынтығынан тұратын компьютерлік графиканың бөлімі. Үш өлшемді графикамен жұмыс істеуге арналған бағдарламалар, олар 3D Studio Max, AutoCAD, Autodesk, Maya. Келесі видеодан AutoCAD бағдарламасының мүмкіндіктерімен таныса өтсек. Бұл видеороликтен AutoCAD-тың конструкторлық графикада маңызы зор екенін байқадық. Сабақты қорытындылай кетсек. Сонымен қатар жаңа материалды бекіту мақсатында Adobe Page ортасында берілген тапсырмаға көшейік. Видеода көрсетілгендей, берілген сурет графиканың қай түріне жататынын дұрыс көрсету арқылы жауаптарыңыз қабылданады. Үй тапсырмасын Adobe Page ортасында келесі карточкаға өту арқылы көрсеңіздер болады. Растрлық және векторлық графиканың артықшылықтары мен кемшіліктерін зерттей отырып, кестені толтырыңыздар. Сабақ аяқталды. Назарларыңызға үлкен рахмет. Біз сіздермен біргеміз.